Мәжілісте Аманат партиясы фракциясының кеңейтілген жиыны өтті. Алқалы басқосуда депутаттар 2024-2026 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы және Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан 2024-2026 жылдарға арналған кепілдендірілген трансфер туралы заң жобаларын мақұлдады. Бюджет жобасы мемлекет басшысының жолдауын және сайлауалды бағдарламасын, сондай-ақ Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасын орындау жөніндегі жол картасын іске асыруды ескере отырып жасалды. Бұл жұмыс үкіметтің ерекше бақылауында. Мәжілісмендердің тікелей араласуымен 2,4 трлн теңгеге жуық қаражат маңыздылығына қарай қайта қарастырылды. Бұл өте тыңғылықты әрі жүйелі жұмыс болды. Өңірлерді дамытуға 2024-2026 жылдарға 7 трлн теңге қарастырылған. Бұдан бөлек Ерұлан Жамаубаев ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасын іске асыруға 2,4 трлн теңге қарастырылғанын айтты. Бұл ақшаға 2025 жылға дейін 655 денсаулық сақтау нысаны салынбақ және 32 аудан аралық аурухана жаңғыртылмақ. Жайлы мектеп ұлттық жобасына 1,7 трлн теңге бағытталады. Қомақты қаржы 369 мектептің құрылысына жұмсалады. Жиында мәжіліс спикері Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов Қарағандыда қайғылы оқиға өнеркәсіп қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі проблемалардың тағы да бетін ашқанын баса айтты. Мәселені шешу үшін партияның сайлауалды бағдарламасында қауіпсіздік талаптарын бұзған үшін жұмыс берушінің жауапкершілігін күшейту, зиянды және қауіпті өндірістерде жұмыс істейтін барлық қызметкерлердің өмірі мен денсаулығын міндетті сақтандыру, сондай-ақ еңбекті қорғау жөніндегі стандарттарды жоғарылату көзделген. Енді үкімет тиісті қаржы бөлуді ескере отырып, осы шараларды іс жүзінде жүзеге асыруға ерекше назар аударуы керек. Өз сөзінде партия төрағасы бюджет жобасын қарау кезінде азаматтарға берілген уәделердің сапалы орындалуына басымдық берілетінін де атап өтті. Байболат Бектемірұлы, МТРК.